Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Аймақ басшысы Шахтинск қаласына жұмыс сапармен барып қайтты. Ресми сапар барысында Нұрмұхамбет Әбдібеков жаңа гемодиализ орталығы, стоматологиялық бөлім мен фитнес орталығының ашылуына қатысты. Тұрғындар ескі көлігін қайда және неше теңгеге өткізе алады? Жүрісінен тұрысы көп темір тұлпарлар үшін көлігелеріне қанша қаражат төленбек? Бұл туралы бірер минуттардан соң біле аласыздар. Теміртауда мүмкіндігі шектеулі балалар актерлік шеберліктерін дамытуда. Қаладағы нөмірі 2-ші арнайы мектеп-интернатының тәрбиеленушілері балабақша бүлдіршіндеріне арнап қаңбақшал ертегісін сахналады. Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Тәуелсіздіктің 25 жұлдызды күні аясында өтіп жатқан шаралар легі бүгін нұрлы жол тақырыбымен жалғасты. Республиканың барлық өңірін қамтыған шараға жастар жағыда белсене атсалысуда. Бүгін республикалық жастар акциясы шеңберінде Қазақстан жастары тәуелсіздік толқынында атты іс-шаралар өткізілді. Сондай-ақ нұрлы жол мемлекеттік инфрақұрылымды даму бағдарламасын жүзеге асыру тақырыбына арналған брифингтер өткізілді. Аталмыш бағдарлама бойынша нысандарды қайта қалпына келтіруге қатысқан құрылыс ұйымдарының жұмыскерлеріне құрмет көрсетілді. Бұл күні қалалар мен ауылдық елді мекендерде дебаттық турнирлер мен тақырыптық көрмелер ұйымдастырылды. Жаңарқа ауданының басшылығы өкілдері ауыл шаруашылығы қызметкерлерімен кездесу өткізсе, теміртаулықтар бос жұмыс орындары жәрмеңкесіне қатысты. Осы күні Алматы және Қарағанды облыстарындағы маңызды жолдар пайдалануға берілді. Алматы Қапшағай тас жолы орталық оңтүстік дәлізінің басым бөлігі. Қазір жолдың бұл бөлігіндегі құрылыс жұмыстары толық аяқталды. Алты жолақты қозғалысқа арналған жол құрылысы бірінші техникалық категорияның барлық талаптарына сай. Бүгінде жолдағы көлік қозғалысының қарқыны тәулігіне 30 мыңға дейін артқан, ал жол көлік апаттары 3 есеге азайған. Жолдың ұзындығы 30 шақырымды құрайтын соңғы бөлігі пайдалануға дайын. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев еліміздегі нұрлы жол бағдарламасы қазіргі дағдарысқа қарсы үлкен жоба болып саналатынын еске салып өтті. Алдымыздағы 5 жылдың ішінде дәл осындай 7000 шақырым жол салсақ, сонымен қатар темір жолдар желісін кеңейтсек, бұл елімізге өте пайдалы әрі экономиканы әрі қарай өркендетеді. Осының барлығы мемлекеттің атқарып жатқан шаруасы. Сондықтан сіздер еліміз үшін негізгі істі жасап жатқан адамсыздар. Осы бағытта бөлінген қаражатты мұқият пайдаланып, елімізде ең жақсы жолдарды салуға қызмет етіңіздер, деді президент. Меруерт Балкиева, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахтинск қаласында бүйрек қызметі бұзылған емделушілер үшін жаңа гемодиализ орталығы ашылды. Медициналық мекеме мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында салынған. Орталықтың негізін қалаушы әлемнің барлық елдерінде іргелі орталықтары бар әйгілі неміс компаниясы. Айта кету керек, Қарағанды облысы бойынша бұл гемодиализ орталығының 6-шы ғимараты. Бұрындары Шахтинск қаласының тұрғындары гемодиализ процедурасынан өту үшін облыс орталығына қатынауға мәжбүр болатын. Енді Шахтинск тұрғындары өз қалаларында ашылған медицина мекемесі қызметінің қызығын көретін болады. Емхана базасында ашылған орталық қан тазалау бойынша жаңа заманауи құрал жабдықтармен жұмыс істейді. Емделушілер мемлекеттік тапсырыс есебінен бұл үрдістен тегін өте алады. Қан тазалау барысында оларға барлық жағдай жасалған. Шахтинск қаласының мына тұрғыны бүйрек ауруынан 5 жыл бойы зардап шегіп келеді. Енді қан тазарту үшін Қарағандыға ат сабылтпай тұрғылықты жерден ем қабылдай алады. Бұған зейнеткер дән риза. Бірінші елбасымызға рахмет, екінші сіздерге рахмет, министрлікке рахмет, көптен көп алғысымды айтамын аналық. Облыс әкімі орталықта ем алып жатқан емделушілердің әрқайсысымен әңгіме дүкен құрды. Тұрғындардың денсаулықтарының жақсаруына тілек білдірген әкім оларды алда келе жатқан тәуелсіздік күнімен құттықтады. Жаңа орталыққа Шахтинск қаласының тұрғындарынан бөлек Абай шет аудандарының тұрғындары да келіп ем қабылдай алады. Облыс әкімінің жаңа орталықтан кейінгі жұмыс сапары стоматология бөлімінде жалғасты. Ғимараттың екінші қабатында жас дәрігерлерге берілген қызметтік баспаналар бар. Нұрмұхамбет Әбдібеков үш бөлмелі пәтердің иесі атанған Черниковтар отбасында болып, оларды құттықтай отырып теледидар сыйға тартты. Ерлі зайыптылардың екеуі де Шахтинск қаласындағы емханада жұмыс істейді. Итак, что вас с новосельем, с новой жизнью, с новой работой. Детей, чтобы побольше было. Это очень важно.
Әкімнің жұмыс сапарының соңғы нүктесі жаңа фитнес-клубы болды. Аймақ басшысы клуб қызметкерлерімен олардың басшысымен танысты. Кәсіпкер облыс әкімін жаңа жаттығу залдарымен таныстырды. Успех! Спасибо! Наступающим праздником! Жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін, жарайсыңдар. Алда келе жатқан мерекемен құттықтаймын. Бұл жергілікті халық үшін таптырмас сыйлық болды. Адамдардың көңілдері көтеріліп қалды. Кәсіпкерлердің айтуы бойынша, бұл спорт залында тек дені сау адамдар ғана емес, мүмкіндігі шектеулі жандар да жаттығады екен. Клубта мұндай адамдарға және зейнеткерлерге жеңілдіктер жүйесі қарастырылған. В данный момент у нас действуют и скидки, и пенсионеры. Дәл қазіргі кезде бізде оқушылар мен қарттарға және мүгедек адамдарға арналған арнайы жеңілдіктер қарастырылған. Бізге мүмкіндігі шектеулі адамдар келіп жатыр. Жеткен жетістіктеріміз де бар. Аймақ басшысы жаңа нысандарды ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына ашылған тамаша тарту деп бағалап, осында игі істердің әрдайым жалғасын табуына тілек білдірді. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда ескі көліктерді қабылдайтын нүкте ашылды. Бүгінгі күнге дейін бөлім 29 көлікті қабылдаған. Ескі темір тұлпарлардың иелеріне 150 мың теңге көлемінде өтемақы төленеді. Мұндай соманы билік басында отырғандар бекіткен. Оталып, өз күшімен жүргенін айдап, жүрмегенін сүйреп, немесе итеріп арнайы орынға келіп жатқан көліктердің барлығы қайтадан кәдеге жаратылмақ. Жұрт жылдар бойы аяқ артып мінген темір тұлпарлар жайлы тілші бейнематериалында. Ескі көліктерді кәдеге асыру бағдарламасы ағымдағы жылдың 21 қарашасынан бастап жүзеге асырылуда. Ондағы басты мақсат ескірген көліктер санын азайту. Еліміз бойынша бүгінде 4 миллионға жуық жеңіл көліктер тіркелген. Олардың ішінде тозығы жеткен көліктер 58%-ды құрайды. Жеңіл автокөлік санатына жататын ескі көліктің иесі машинасын кәдеге жаратуға өткізіп, оның орнына ақшалай өтемақы ала алады. Жаңа бағдарламаның іске қосылғанын естіген қарағандылық тұрғын ескі көлігін өткізуге бел буған. Юрий Дамашевтың мініп жүрген автокөлігі 89 жылғы ескі болғандықтан толық жөндеуді талап етеді. Оған қаражат құйғанша одан да өткізіп, ақшасын алғаным артық дейді қарағандылық тұрғын. Бұл көлікті 2006 жылы сатып алдым. Көлігім 1989 жылғы. Бүгінгі күнге дейін сол машинамен жүрдім. Әлі болса жүріп тұр. Дегенмен ол өзінің қызметін толық атқарған. Мен ескі көліктерді кәдеге жаратуға қарсы емеспін. Бағдарламаға қатысу үшін заңды тұлғалардан бағдарламаға қатысу туралы қол қойылған өтініш, Ішкі істер министрлігі органдарындағы кәдеге жаратуға байланысты тіркеуден шығару туралы анықтама, өтінішкердің атына сенімхат, жеке куәлік көшірмесі, есеп айырысу шоты, қолданыстан шыққан көлік құралын кәдеге жаратуға өткізу туралы шарт талап етіледі. Автокөлік иесіне қаражат келіссөзге қол қойған күннен бастап 10 жұмыс күні ішінде аударылады. Алдымен көліктегі барлық сұйықтықтар арнайы құрылғылардың көмегімен сыртқа шығарылады. Одан кейін темір тұлпарлар қайта өңдеуден өткізу үшін ArcelorMittal теміртау өндіріс ошағына жеткізіледі. Қарағандылықтар бүгінгі күнге дейін 25 көлік өткізген. Олардың басым бөлігі жүруінен тұруы көп машиналар. Темір тұлпар иесі екі жақты келісімге қол қойғаннан кейін көлікті кері қайтарып ала алмайды. Оператором РОП 21 ноября. Мұндай көліктерді қабылдау екі санат бойынша жүзеге асырылуда. 150 мың теңге алу үшін көліктің қозғалтқышы, есіктері, шанақ, капот, жүк салғыш қақпағы, радиатор мен аккумулятор және 4 дөңгелегі түгел болса жеткілікті. Ал онысы жоқтары 48 мың теңгеге ғана бағаланады. Сондай-ақ утилизациялауға апатты автомобильдер де қабылданады. Статистика мәліметтеріне жүгінсек, еліміз бойынша 3 миллион көліктің зауыттан шыққанына 10 жылдан асса, 1,5 миллионы мүлдем мінуге жарамсыз. Келер жылдан бастап ескі темір тұлпарларды кәдеге жарату бойынша мемлекеттік бағдарлама кеңейтілетін болады. Яғни жеңіл көліктерден бөлек енді тозығы жеткен жолаушылар көлігі мен жүк көліктері де бағдарлама аясына кірмек. Алайда әзірге олар үшін төленетін сыйақы мөлшері белгісіз. Бүгінде ескі көліктерді қабылдау нүктелері республиканың түкпір-түкпірінде ашылған. Ал бөлімшенің Қарағанды қаласы бойынша орналасқан мекен жайы бұрынғы Торнадо фирмасының базасы Складская көшесі 1-ші үй. Меруерт Балкиева, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Теміртауда мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған мектеп-интернатының оқушылары қаңбақ шал ертегісін сахнаға алып шықты. Шығармашылыққа қадам басқан балалар өнерге деген құлшыныстарына ештеңе де кедергі бола алмайтынына көз жеткізді. Жас сахна шеберлерінің алғашқы көрермендері балабақша бүлдіршіндері болды.
Карин Артеменко мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған номер 2-ші мектеп-интернатының тәрбиеленушісі. 16 жастағы қыз болашақта кім болатынын жоспарлап та қойыпты. Оның тамақ дайындауға жаны құмар екен. Тіпті аспаз мамандығын оқып, дәмхана ашқысы келетінін айтып кетті. Десек те басқа салалардан да құралаққан емес. 8 қырлы 1 сырлы бойжеткен, суретті де жақсы салып, би өнерінен де хабары бар. Это сказка о том, то что Біз бүгін қазақ халқының ертегісі Қаңбақ шалды сахналадық. Бұл қойылымның басты мақсаты кішкентай бүлдіршіндерге туған жеріне деген сүйіспеншілік сезімін ояту. Мен туған жерімді шексіз сүйемін. Номер 2-ші мектеп-интернаты мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған білім ордасы. Бұл мекеме еліміз бойынша қазақстандық эко-мектептер, жас репортерлер қоршаған ортада сынды республикалық сайыстарға қатысып отырған тұңғыш мектеп. Бұл жобаларда мүмкіндігі шектеулі тәрбиеленушілер орта мектеп және де колледж студенттерімен тең дәрежеде күш сынасты. Ертегі терапиясы ол оқушылардағы табиғатты қорғау. Табиғатқа деген мейірімділігін, сүйіспеншілігін ояту жөнінде бұл ертегі мектепке дейінгі балаларға арналған ертегі болып табылады және ол балаларға өте жеңіл берілген ертегі. Аталмыш мектеп номер 15-ші Айгөлек балабақшасында өткізіп отырған акция бірінші мәрте емес. Балабақша мен мектеп оқушылары бірігіп экологиялық квест өткізіпті. Алдағы уақытта да осы сынды ел тәуелсіздігіне орайластыра қойылым өткізетіндігін айтып кетті. Аяжан Ералықызы, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өзге де жаңалықтар жөнінде, Қарағанды облысында жылыту маусымы басталғалы бері түтінмен улану бойынша 26 оқиға тіркелген. Салдарынан 12 адам зардап шексе, 5 адам қайтыс болған. Түтінге тұншығып көз жұмғандардың арасында кішкентай балалар да бар. Төтенше жағдай департаментінің мамандары тұрғындар қарапайым қауіпсіздік ережелерін сақтамайды деп дабыл қағуда. Осыған байланысты бүгін арнайы тексеріс жасаған қызметкерлер тұрғындарға тағы бір мәрте ескерту жасап шықты. Жылынам деп от жағып, соңы қайғылы оқиғамен аяқталатын жағдайлар аймақта бәсеңдер емес. Оның үстіне орталықтандырылған жылуға қосылмаған үйлерін пеш жағу арқылы жылтатын тұрғындар қарапайым қауіпсіздік ережелерін сақтай бермейді. Мына үйдің тұрғыны жылдам тұтанатын материалдарды пеш жанына жақын қойғаны былай тұрсын, тіпті сақтық шараларының не екені ойына кіріп те шықпайтын секілді. Вот этого тоже не допускается. Вот эти вот трещины в дымоходе, они тоже способствуют возникновению пожара и выделению угарного газа. Қауіпсіздік ережесіне сай пештің мұржасын күл-қоқыстан кемінде айына бір рет тазартып отыруы қажет. Ал жанар жағармай мен отты татуды, жанып жатқан пеш пен электр құралдарын қараусыз қалдыруды тұрғындар әдетке айналдырған. Тұрғын үй секторларында адам өліміне әкеп соқтыратын негізгі себептер пештерді пайдалану кезінде өрт қауіпсіздігі және электр қондырғыларын техникалық пайдалану ережелерін толық сақтамау, мас күйінде төсекте жатып темекі шегу сияқты қам-қарекетсіздік нәтижесінен болып отыр. Но, к сожалению, несмотря на большую Өкінішке қарай, департамент қызметкерлері бөлімінің жүргізіп жатқан жұмыстарына қарамастан, адамдардың түтіннен улану жағдайлары азаяр емес. Бас себеп тұрғындар қауіпсіздік ережелерін сақтамайды, мұржаларды уақытылы тазартпайды. Біз бүгін тексеріс барысында тұрғындарға қандай шаралар жасау керек екендігін көрсете отырып, сақтық шараларын естен шығармауды ескертеміз. Жағдай мамандарының өрт сөндіру қызметкерлерімен бірлесе отырып ұйымдастырған шараның мақсаты тұрғындарға қауіпсіздік ережелерін есте сақтауға шақыру, оқыс оқиғалардың алдын алу, қысқа пеш жағу маусымында тілсіз жауды болдырмау. Қазір қыс маусымының кезеңі, яғни от жағатын үйлерде, жер үйлердің барлығында, үйлерінде балаларды жеке қалдырғанда абай болып өрт қауіпсіздігін сақтаса екен дейміз. Газ баллондарға мұқият болса екен дейміз. Себебі пештің жанына көбісі мысалы газдарды жылыту үшін қояды. Өрт қауіпсіздігін сақтамай пештің ішіне жылыту үшін жаңағы автокөліктерінің аккумуляторларын қойып жатады. Ондай жағдайлар көптеп тіркеліп жатады. Сондықтан қауіпсіздіктің алдын алу үшін тұрғындарға қыс айларында пеш жағу маусымында яғни назарларын өрт қауіпсіздігіне аударса екен дейміз. Ауа райының суытуына байланысты жеке тұрғын үйлерде өрттің көбеюінің алдын алу мақсатында әсіресе пеш, электр және газ қондырғыларын пайдалану қауіпсіздігіне аса мән беру қажет дейді мамандар. Сондай-ақ өртті болдырмау үшін және күзгі қысқы маусымдағы тұрғындардың өрт қауіпсіздігі шараларын сақтау жарнамалары бар, үгіт-насихат парақшалары көше тұрғындарына таратылып, олармен түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Меруерт Балкеева, Жасұл Мақұлбеков, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Мемлекеттік қызметкерлерге дінге деген көзқарасын ашық түрде жариялауға болмайды. Дәл осындай мазмұндағы заң актілері жазылған құжат әлеуметтік желіде тарап көпшіліктің назарын өзіне аударды.
Бұл ақпараттың шынайылығын анықтамақ болып, құзырлы мекеме өкілдерінің пікірін білдік. Анықтағанымыз, шын мәнінде де мемлекеттік қызмет ережесіне сай түрлі деңгейдегі шенеуніктерге діни сенімін ашық көрсетуге тыйым салынған. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Барлық әлеуметтік желілер арқылы таралып жатқан бұл құжатты соңғы уақытта жұма намазына қатысушы мемлекеттік қызметкерлер мен құқық қорғау саласының мамандарының қатары көбейгендігі жазылған. Сондай-ақ мешіт маңында мемлекеттік қызметтегі көліктердің көптеп тұратындығы және де мемлекеттік қызметкерлердің әлеуметтік парақшаларында мешітке барғандарын білдіретін фотосуреттер мен жазбалардың көптеп кездесетіндігі айтылады. Ал шенеуніктердің дінге көзқарасын ашық жариялау тәртіптік ережеге қайшы әрекет екені де жазылған. Ақпараттың шынайылығын анықтау үшін мемлекет қызмет жөніндегі агенттіктен түсініктеме сұраған болатынбыз. Өз кезегінде агенттік мамандары бұл заңның бар екенін жоққа шығармады. Әдеп кодексіне сәйкес мемлекеттік қызметші, оның ішінде басшы лауазымын атқаратындар ұжымда өз діни көзқарасын ашық насихаттауға, жариялауға, сонымен қатар өзінің қол астындағы адамдарды діни ұйымдарға қатысуға мәжбүрлей алмайды. Мемлекеттік қызметкерлердің дін тұрғысындағы заң жобасын құзырлы мекеме мамандары Қазақстан Республикасының көпұлтты, көпдінді мемлекет және әдеп кодексіне қарама-қайшы келуімен түсіндіріп берді. Таяқтың екі ұшы бар секілді, бұл мәселе төңірегінде діни басқарма өкілдерінің пікірін білген болатынбыз. Бірақ та ішкі тәртіпті сақтау мақсатында, не болмаса дін аралық толеранттылықты ұстау мақсатында ішкі тәртіпте айтылуы мүмкін ол. Әрбір мектептің не болмаса, университеттің не болмаса, қандай да бір орган болса, бір органның ішкі тәртібінде қызметкерлердің этикасы мен әдебіне зиян келіп қалмасын деген мақсатта айтылған сөз болуы мүмкін. Қазақстан тәуелсіз мемлекет болғандықтан әр адам өзі қалаған дінді ұстануына рұқсат етіледі. Тек радикалды бағыттағы ағымдардан аулақ болса болғаны. Ал мемлекеттік қызметкерлерге қатысты бұл заң жобасы діни дүрдараздықтың алдын алу мақсатында бағытталған шаралар жиыны. Дін тұрғысындағы басқа да қордаланған мәселелер төңірегіндегі арнайы зерттеуді сенбі күні шығатын сараптама бағдарламасынан көре аласыздар. Меруерт Балкеева, Аяжан Ералықызы, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгін Қарағанды мемлекеттік университетінде «Елім менің аңсаған» атты патриоттық әндер байқауы өтті. Тәуелсіздігіміздің 25 жылдығы аясында ұйымдастырылған аталмыш шараға философия және психология факультетінің студенттері қатысты. Ұйымдастырушылардың сөзінше сайыстың басты мақсаты – жастардың бойына патриоттық рух беріп, өз отанына деген адалдыққа тәрбиелеу. «Елім менің аңсаған» атты қойылымдық патриоттық әндері байқауы университет қабырғасында алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Аталмыш шаралардың жастарға берері мол, дейді Ахмет Рахимов. Философия және психология факультетінің мәдени тынығу кафедрасын 4-ші курс студенті. Сайысты ұйымдастыруға белсенді атсалысқандардың бірі. Студенттің басты мақсаты болашақта елімізге қай салада болмасын жақсы тың идеялар тастау екен. Бұл байқаудың басты мақсаты жастардың еліне, жеріне деген намысын ояту. Яғни осындай байқаулар арқылы біз жастардың жақсылыққа, ұлтшылдыққа тәрбиелеу болып есептеледі. Аталмыш шараға Қарағанды мемлекеттік университетінің философия және психология кафедрасынан барлығы 11 топ қатысты. Байқаудың талаптары бойынша үміткерлер әнді жанды дауыспен орындап, оған қойылымда қою керек болатын. Сонымен қатар сахнада конкурстық бағдарламаға байланысты тақырыптық бейнеролик немесе фотослайдтар көрсетілуі де шарт еді. «Елім менің аңсаған» сайысқа қатысушылардың реттік номерлері студенттердің өздері жеребе тастау арқылы анықталды. Біз бүгінгі тақырыпта жастардың арасында айтылатын мынау елімізді сүю, осы тәуелсіздікке жету жолындағы басымыздан өткен небір қибір қиыншылықтарды көрсету, білу, оның нәтижесі жеңіске жету. Біздің өмір бойы аңсаған халқымыздың тәуелсіздігі, біз соған жеттік. Оны біз қандай күйде жеттік, қалай жеттік, ол маңдаймен, терімен, қанмен келген нәрсе. Соны қадірлеу, құрметтеу дүниежүзіне қазақ елі бар екен, оның мәдениетінің сонау жылдардың өзінде дүниежүзіне белгілім болған жете білу, дәріптету және барлық елге мойындату. Мерекелік шараны ұйымдастыруға философия және психология кафедрасының оқытушылары Бану Абдырашева, Алия Баймұханова мен қатар деканның тәрбиесі жөніндегі орынбасары Айсұлу Жакенова Бике және мәдени тынығу мамандығының студенттері де белсене атсалысқан. Ұйымдастырушылардың сөзінше аталмыш байқау келер жылы да жалғасын таппақ.
Айнұр Бекжанқызы, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалығымен тәмамдайық. Сарыарқа хоккей клубының қосалқы құрамасы Теміртау командасымен ел чемпионатындағы кезекті кездесулерін өткізді. Теміртаулық команданың соңғы екі ойыны Петропавл қаласында өтті. Өкінішке орай жерлестеріміз екі кездесуде де жеңіліс тапты. Бірінші кездесу 4-1 есебімен құлагер командасының пайдасына шешілді. Екінші күнгі кездесуде Теміртау командасы жеңіске жету үшін барын салды. Бірінші болып Теміртау ойыншысы Егор Намесников дәл соққымен есеп ашты. Уақыт создырмай қарсылас команданың ойыншысы Йохана Лорейна сәтті соққы жасап есепті теңестірді. Бірінші кезең 2-1 есебімен аяқталды. Екінші кезеңде екі команда да қарымта шабуылға көшті. Мінбеде отырған көрермендер қатарынан соғылған 4 шайбаның куәгері болды. Екінші кезең 3-4 есебімен теміртаулықтардың пайдасына шешілді. Шешуші үшінші кезеңде құлагер командасының ойыншысы Алексей Петушков дәл соққы жасап есепті 4-4-ке жеткізді. Ал ойын аяқталуға 4 минут қалғанда петропавлдықтар 5-ші шайбаны салып жеңісті жұлып әкетті. Екі команданың да бапкерлері екі ойында мүлден басқаша болып шықты деп мойындады қорытынды баспасөз отырысында. Бірінші кездесуде құлагер командасының мерейі үстем болса, ал екінші кездесуде теміртаулық ойыншылар жақсы ойын өрнегін көрсете білді. Бірақ жерлестеріміз сонда да жеңіске жете алмады. Теміртау хоккей клубы келесі кездесулерін 8 желтоқсанда көкшетаулық Арлан командасына қарсы өткізетін болады. Айдар Дәуренұлы, Арман Нартай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамызға келіп түскен айшықты ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 420649 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.